Баршаларыңызға сәлем бердім. Біздің каналымызға қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен бірге жеңіл әрі тойымды, дәмді, өте керемет болып шығатын тауық сорпасын әзірлейтін боламыз. Ол үшін ең алдымен тауығымызды жақсылап жуып, осылай үлкен-үлкен бөліктерге бөліп, суымызға салып қайнатамыз. Міне қайнады, енді бетіндегі көбіктерін бүкілін алып тастаймыз. Міне жақсылап алынып болды, енді үстіне пиязымызды саламыз. Енді осылай иректеліп туралған сәбізімізді саламыз. Енді осылай туралған картоплымызды саламыз. Енді болгарскийімізді саламыз. Сөйтіп жақсылап бір араластырып жібереміз дағы. Томатымызды салатын боламыз. Міне енді жақсылап араластырып, ары қарай қайнатуға жібереміз. Міне қайнай бастады. Енді үстіне лавр жапырағы мен тұз саламыз. Жақсылап араластырып жіберіп, жай отта 30-40 минут пісіріп аламыз. Міне сорпамыз дайын болды. Жеңіл әрі тез, оңай жасалынатын сорпа. Өте пайдалы, жеңіл тағам болып есептелінеді. Бірге жасап көріңіздер. Біздің каналымызға тіркеліп, лайк, комментарий жасай кетіңіздер. Бізбен бірге болғандарыңызға көп-көп рахмет. Ас болсын.